Assalomu alaykum aziz do'stlar. Newstroy jamoatinda bir oylik aksiya Qurban hayiti munosabati bilan 950 ming so'mlik standart aynamiz. 850 ming so'mdan 1 million 200 ming so'mlik akva aynamiz standart ayna bo'ldi. Buni 1 million so'mdan qilib beramiz. Ayna olaman deb yurgan tanishlaringizga bu videoni jib qo'ying. Assalomu alaykum kanalimizning ko'ruvchilari. Bugun 3 iyul 2024 yil Degi Qanliko'l bozoriga keldim. Pazarda bir qatar tushirdik. Eşki qancha bo'ldi? Eşki sotilmayapti. Sotilmadimi? Tak, pazarda aylanib tushirib chiqdik. Pazarga at tuyagan yo'q, qag'amning bayonim bor, qo'ldan kelgancha aylanib tushirdik. Boshqa rus bo'lmaydi tu bozorda. Qolganga biz sotganga berketim bersin deymiz. Biz videolarimizni boshlaymiz. Sizlar qo'llab-quvvatlovdan charchamang. Biz video tushirishdan charchamayik. Hurmatli Rinurum kanalining ko'ruvchilari, uyimizning chiroyini chiroy qo'zishi sapal turdagi natijali patologan foto oboylarimiz kerak bo'lsa, to'mendagi telefon nomerlarga xabarlasin. Qoraqalpog'iston bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Sonimdan birga kanalning atidan kelganlarga albatta 10% chegirmamiz bor. Ava. Plastik suvni 1500 deb. Qarzi tushib qadir kuningga 1500 so'm bo'pti menga. Avulning qarzi mana. Oltin ko'lning qarzi. Qarzi nechta so'mdan? 1.5 deydi. Almashtirib, ko'rgan chiqaraman. Yaqinda ko'rgan chiqaraman. Plastik suvni 1500 deb. Avulning qarzi, mesni qarzi. Ha, ko'chalarni aylantsat? Ko'chalarni aylantdim men. Kunda aylanib sotdim men bu bolam. Telefonga kelib qo'yibman, ana dehqon bozorida 7 tilish chiqardim. Biz evetga borsang? Ha? Evetlarga aylan. Aylanaman, baraman. Bular soydan bo'lsin. Bir bildam chiqaramiz erting bir kundan. Bular yaxshi. Qarzini senar tushib qadir kelsa. Qarzini o'tib turdim. Qancha deydi savunda? 15 aytdim. Sağ qoyda, yaxshimi, rostami? Shukr. 15 so'm olib turma deb savolni. Basbog'i yelka yelka. Azamat so'rayapsizlar. Necha yildasiz? 10.5. Aytib berdi. Qayerdik aga? Savetskiy. Savetskiyman. Bitta qalay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bayram qalay? Rostda yurganimdan tushganim. Kim bu? Sizsiz. Ey, sonday va. To'g'ri. Bozorda izlab yurganim. Bozorda yurguncha qo'yman, izlab yurganim. Bozor topadimi? Azob ketadik. Ketarma. Nechi bo'ldi? Ular. Shuna nasib ketdi. Nechi so'm bo'yotgan ekan savol? Qancha deydi? Savolim. So'rayotganmi? Pasbog'i? Erkak pasbog'i. Bizim qızıl moşta seyreken. Kayerin savunu? Kayerin savunu? 5 köpür. 5 köpür. Bunlar kaç yaşı duruyor? 3 litre veren. 3 litreden mezgilde ya? Tamam. Ay, mezgilde 3 litreden belirttiği. Dekalların savunu. Biz işçisi basbağı. Dört işi basbağı değil. Olalı. Savdasını dersin. Küçün getirmesin. Küçün getirmek küçün. Kağıt oğa. Berende. Geldi bu savdası. Alay istemezler mi? Paspor erkek mi kaçar mı? Erkek. Erkek paspor. Dişişse. Dört işçi. Kayırın seyre. Ayabı. Ayabı oldum. Kuzun ayabı oldu tırasın be? Ya. Kongrat'ta. Kongrat'ta? Alt gözün üzerinde yaptın. Ya. Ayabı oldu. Ha. Bir şey kaldınız? 82. 82? 82 sene var. Instagram, YouTube, ben de var.
барман десем бе? Атың кім? Жахангер. Жахангер. Райхан. Ха. Қазақстанда папаға сәлем. О, маған сәлем. Аяғай, дайларға сәлем. Біздің подписчик. Қайырлы. Па, постоянно всё ну, не не знаю, она. Она паша берет, блин. Айна. Бердің бе? Олар саудан спосын ал. Не болды, келісіп жатыр ма? Кәме бар ма? Кәме. Шама басып жатыр ма бірақ? Олар базар бесін ал. Мына сауынға не беріп жатыр екен? Ассалаумағалейкум. Сауынға? 7.5 мың сұрап отыр. 7.5 мың сұрап отыр. Бұл баспағы. Нашар екен баспағы. Береміз бе 7.5-ға? Я, я. Кәме. Кәме бар ма? Көбірек пе? Қанша сүті бар? Жоқ, белгісі мен сұрап жатқанда қашып кетті. 2.5-2.5-нан береді ғой, а? Я, оның бәрін бере алмайды. Шамалас, шамалас беріп қалады. Аха. Қайерікі? Шоманай. Шоманай. Билет тұрмай. Бұл, саудасын берсін. Не болды ма сауын? Аға, сауын айтып. Өткен ұстап тұрмай. Бұрыдың сауынды ұстап тұрмай дейді. Сауын, шағын, сұрдам. Сен осынай төсеп қоса бұрыдың дейді адам бар. Меше ағам сауынларын көріп көрдейін, ассалам айтып. Ассалам айтып. Денсаулық шыма? Шүкір сұрма. Шүкір Алла. Ахар ма? Бұл батыр ма? Мына баспақ швед қой. Швед баспақ. Еркек пе? Ауа еркек. Еркек екен. Анасы швед дегенге қарады ғой бөтелі ғой. Үшінші баспағы. Үшінші баспағы дейді. Неше сомға шығып жатыр енді? Қаншаға шығып жатыр? 11.500.000-ге сұрап жатыр. 11.500.000. 12-ні беріп ал деп айтты. Құры айыбы бір шақсыңға болғаны. Ортады. Айыбы бір шақсыңғаны дейді. Міне баспақ деген. Сауынды сауық отырып. Баспағын. Қалды еттен баспағын сатып бересің. Қалды, қалды. Бірәшке 11 яғымға сұрап отырма алды. Құдайлық ұғы. Сен сауық үшін. Мұна не? Мұнан 10 миллионға сұрап отырып. Бесінші баспағы дейді мұна? Мұна біріншісі. Біріншісі 10 миллионға сұрап тұрды. Қашан ба баспағы? Баспағы еркек. Еркек баспағы. Анасымен тең байып тұр ғой мынау. Мынау не шығып жатыр? А? 12 сом. 12 сом айтып отыр. Болат, саудасын берсін. Мына сауын қанша болды аға? Ассалаумағалейкум. 9.5 болды. Сұрап жатқаны ма? Нешінші баспағы? Екіншісі дейді. Қорғашы ғой, а? Екінші баспағы 9.5 миллионға сұрап тұрған еді. Сиыр? Қуаз емес пе? Ірі кім сиыр? Семіз өзі. Желіге. Барды. Мына сиыр неше сом болды екен? Ассалаумағалейкум. Сиырды 2-3 туы. Екінші баспағы дейді. 3 литр сүті бар екен. Баласы еркек. Еркек баспағы бар. Шүкір жақсы. Қалай амансыздар ма? Неше беріп жатыр? 10 миллионнан өтіп тұрды дейді. Сауық болсын. Көзі бір басқаша сиыр екен, ешкімде жоқ сиыр. Бар ма да? Үш айлық. Үш айлық па? Шақшық бет басқа. Атасы.
Bu konkret değil mi? Elde bir şey söylemeden değil mi? Bu ne oluyor? Bu ne oluyor? Doğrularımı bilirsin mi? Bununla kaydettin ben varım. Bir, savrası geldi o. YouTube patastayım ben de. Alsın ballar. Dur bak. Bir de gidiyor. Pazarlar süverişler. Sağ olaydı. Hayır sana sağ olun. Kança deydi nasıl yerdi? 8 ayı. 8 ayı oturmalıydı. Taksiyer. Zavucu. Şah var eken. Sağ olun. Sabrıda 8 ayı. 8 ayı. Bu zavu yerge eken. 8 milyon 8 ayı satılıptı. Olamayın. Жақсы ғой. Баласын өзіне тегесің. Өзіме тегесің ғой, баспағым үшін асаған болады бұны. Болады. Қайырын көрін, берекетін берсін. Қашар қанша болды? 76-да болды. Ассалаумағалейкум. Алматыға сәлем дейміз. Алматы, Россия, сәлем сіздерге. Қалайсыздар, арман жұмыстарымен. Болатта жұмыстар. 76 дей ме? 7600. Тумаған ғой, ә? Тумаған ғой, парада. Алмат, тұратан бересен ме? 7600 дей сұрап тұрмын екен. Сәмесі бар екен. Моршын ғашын екен бау. Парада. Екі жасын толтырма дейін, ә? Бірем жасар ма? Көрін тұрған. Саудасын берсін. Оғыз бігін, а? Оғыз. Қанша дейді? 9-ға сұрап отыр. 82-ге. 9 миллионға сұрап отыр. Оғыз дейді. Азыр, азыр. Анау 82 ме? Е-е-е. Олан оғыз ба? Е-е-е. Бұл қысыр екен, 82. Оғыз. Базар аз е? Аз сөйлі оғыздар. Оғыз. Болат, саудан сұпасын. Біттен зор айтыларын деді. Ассалаумағалейкум. Қазақтан келдің бе? Біздің бала ғой. Қазақтан келдің бе? Ағамыз қазақтан келген екен. Қайерінден келдіңіз? Бейнеуден келген екен. Бейнеушілер бар ма? Маған танитылар бар ма? Не қылды мынау? Кеше тойға барған, жағына барған бір. Кісі бар. Жақсы көрісті ғой. 100 грамм болғанбыз, а? 3 грамм болды ғой. 4,5 миллионға шығып тұрды. Бересің бе? 3 миллионға. Ха? Апаңа қарама сен. Таза үйрен шықты, таза мал бұрыш. Жағы су атыпты өзі. 10 емлеті көріп. Бересің бе? Ешсен айттың? Айт бізді. 6. Жарласамыз ба? Келсем. Жарласамыз ба? Да? 3 миллионға бересің ғой, да? Иә. Болады, саудаң сұрасын. Бұнда қалай жағы? Ең жақсы ма? Амасан ма? Армалар? Болады шығар ма? Так, таксиға сұрасын. Қатекеше қол ауырса береді әзір. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. 13 миллион сұрап отырмын. Айтшы, Бабай, это больше? Опа.
19? Бір өмір сен қолың болып кететін шығар мың 19-ға. 13 миллион сом. Тұра ма? Тұра дейсер ма? Яғыл? Қалайтын сен ашын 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 ашын. Он тот не надо взять мне. Он тот чай мне мог кеса мало каса. Он тот яра молда. Чего ли берет? Чего ли берет плат? 270-280. Кейн. Или газет. Он без кахеля. Он без миллиона. Пересмотр? Я Джамшит. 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 15,5 milyon sonra satasın mı, satmayısın mı? Mırsana götürmüş, anam iyice bu. Hake 16 milyon buldu. Ya bir hake gel. Ben hake gitsen ki, öyle bu böyle. Ben? Öyle bu böyle. Ben kestim böyle olur. Ya bu iki buçuk söylemişsin, 15,5 milyon. Я қанша? Сиырлар қанша? Қанша сиырлар? Сен де ұстап тұрсың ба тек? Тек ұстап тұрсың ба? Қанша болды бұл ашық? 15 сом айтып отырмын. 15 сом айтып отырмын. Тамағым ауыр. Лаш жүзден келдім бүгін. Неше берді базар? 11,5. Болады. Базарын берсін ал. Ажа, қанша болды? 87. 87 дейді неге? 8700. Базарланысты болсын. Қанша болды аға бұған сомайды? 12 сом айтып отырмыз. 12 сом айтып отырмыз дейді. Сіздікі не болды?
12 сом айтып отырмыз. Неше бөлтті баса? 82 қылып отырмыз. 82 қылып отыр. Қане бар ма? Азырақ бар. Азырақ тәрмесі бар. 82 қылып. Мұнан сұрап отыр ма екен? Ассалаумалейкум. Неше қылып отыр екен? Қанша болды? 9. 9 дейді. Алмалы, өзі ашма. Жақсы, о, Ринат, қалай жора? Жақсы, қалай амасаны? Арман, неше сом болды бұл қалай? Мынау баланың бұған. Мынау 17,5 миллион сатылды ма? Сұрап тұрғаны ма? 17,5 миллионға берілмей тұрыпты. Арғысы? 16,5 миллионға берілмей тұрыпты. Азмастамел бар ғой, шамаласы келдің ма? Алтын көлдің ме? Алтын көлдің бұғалары. Алтын көлдің бұғалары. Бұз үйде алтын көлдің ұсталары бар. Неге көрсетен алтын көлдің жігітлерін. Олады, сауда бағыс болсын. Самайды. Нер ұсталар? Зинат, Ықлас, Бақтай. Танисы бұл? Самайды, қасасын. Самайды. На бұғашы қанша болды? 8,5. 8,5 миллион дейді мен. Сорып отқаны ма? Айтылу ма? Қарасы не? Қара 7,300. 7,300. Сошама кеп тұпты. Азмас қосы береміз ғой, а? Бұда қанша. Олала, саудасын берсін. Екі кешік бұады ғана ойлы, а? Шерде ғой. Қызыл зор екен жетірап тұр. На бұғашы не болды? 12 айдамыз. Нешеге сұрап жатыр? Бата 9 дейді. 9 дейді. Бермейміз бе? Тәме болып тұр. Тәме болып тұр дейді. 9-ға сұрапты. Болады, базарын берсін. Неше болды аға? Салам алейкум. Ренас 10 миллион болды. Нома? Он миллион болды дейді мен. Халыққа таныстырып жіберейік. Ақшасына басыз ба? Ассалам алейкум. Деханабаттан келген ең қатты адам құрал. 10 миллионға сатты. Я бес көпір екен. А, бес көпірден келген. 10 айтты, 10-ға берді міне. Жұмамын қайыр пұл зорға беріп алдым. Болады, болады. Берекетін берсін. 10 миллионлық болған. Сәйізден кейін аңыл отырамыз, Ренат неғылды кәне мантаз қылдым екен де. Неге бес көбір жағамыздың малы сатып қайтты. Бір мүйіз санақ. Мүйіз бар ма? Бар, ауыл бар. Сонақ сандарған күттей мүйіз бар. Болады, алғанға да сатқанға да берекетін берсін. Ат жоқ па бүгін, ат. Ат көрінмейді ол. Алабуға неше сом болды? Салам алейкум. Алабуға 15 айтып отырмыз. Сатылмады ма әлі? Сатылмай жатыр. 15 миллион айтып тұрған екен. 10-ға? 10-ға сұрайды. 10 миллионға сұраған екен. 15 миллион айтып тұрды. Олады. Саудасын берсін. Кел, бұлғаларсың да ағай. Мына бұған неше сом болды екен? Ассалаумалейкум. 16 сом деп отырсыз. 16 миллион деп отқан екен. Әй, 13 сом. Сәлем ғой. Туырласып беріп жібер. Олады, саудасын берді. Неше болып жатыр екен? 12-ге сұрады дейді. 12-ге сұрады дейді. Неше болды кен? Ассалам алейкум. Қалай істеңіз ашы ма, амасар ма? 13 миллион дейді. Салам алейкум. Неше болды? 13-ге кетіп барады. Ағылмайды құрбан. Неше сомнан болып жатыр екен? Салам алейкум.
Сашма аман жатырсың? 225 турат. 225 ке сурап турдум эле. Шуманы береме? Ба. Бер. Туслап чапат ор береди. Эй, муну бермейт, билмейм, катты отуттум. Саламат канчасын? Тамырына түшпөй аткан чыгарсың. Тил таба алмай аткан чыгарсың. Тамырым ушулбу, тамырым жок мына тамыр. Ба. Бер. Тамыр тамыр жок болсо түсө алмай аткансың да тамырга. Бер 50ге. Тамам будут. Сауданыңыз болсун. Алла буга не болду? Салам алейкум. Салам алейкум. Кай сама сама. 12 сорап алат. 12 сорап алат. 13 берем. 13 болсо берип жибере алам. Тамам, сеникине? Ага. Канча болду? Салмайбы. Неше болду? 16. 16 миллион. Кайсы тен сагышма амин саудаңыз болсун. Неше кылдыңыз? Базар 10.5 миллион. Энди азмастан бери барма? 10.5 миллионго чыгарып турган экен. Мына жигитине. Ыйнат базардан бир түшүрсөйш. Э? Ит базар. Ит базарды? Кала күн үлгөрмөй жүрмөй, кала күн болот да ит базар. Неше болду экөө? Канча болду? Канча болду? 98. 98? Эки каша 98 болду мен. Каз прямо эфир кетип турбу? Я, монтаж болот го. Болот, саудасын берсин. Каердеги? Комплекс. Комплекс деген эле. Комментарийде жазып ал. Болот, Кудай каласа. Неше сом болду бугалар ага? Салам алейкум. Салам алейкум. 11 ке сөрө алып атты эле. Мане? 8 деп атты. 8 деп атты. 8 деп атты. Салам алейкум. Аа, досашма. Неше берди? 9 миллион болсо. Аа, 9 миллионго сурап атты. 10 миллион айтып турган экен. Саудасын берсин ага. Болсо жибере бересиңер. Болду, кайып жок. Ажаган неше бердиң ага? 6 деди. 6 деди. Салам алейкум. Калайсыз тез жашмам болсо. Канча болду ага бул? Сон айтамыз, сурайсам. 10 сом айтамыз. Айтат экенде өтүп атты. 8ден өтүп аткан экен. Бала базарын берсин ага. Ассалам алейкум. Уалейкум салам. Кая амансызбы? Мына тынымсыз болуп тур. Эй, үркүңкүрөп турган. Канча дейди? Экөө 16дан өтүп атты. Экөө 16 миллиондон өтүп атты. Болот, саудасын берсин. Амин. Экөөн бир жерден сурап атырмын. Экөө бир сурап атты. Неч сом ба? 18 миллион. Камера деген сен ам бүлдүрдүң алды. Экөө 18 миллион ба? 18 миллион. 99 да мен ам түшүрүп жүрмүн. Саламатсыз. Эге. Депо 18 миллион. Маалдан болот. Базарын берсин. Амин. Эне, эмне алып? YouTube'дан чыгабыз Кудай кааласа. О, кайбылла ма? Кайбылла. Эмне сулай ба? Машин базар бар ма? Я, кала күн барам. Кала күн. Арзан, арзан, арзан. Кайбылла калай? Дес ашма? Ану? 81 ке алдым. 81 ке? 240 ке жибуй сомда. Кел дейди? 240 ке келсе жибуй сомда. 81 ке алдым. 8100 ке. Эге, кайбылланы өзүн сурайт аларга. Салам бамбеге. Болот, саудаңыз болсун. Мына буга чыкканча болду экен?
жетиге сорап атам мына атам. Жетиге ассалам алейкум. Бездин атам. Дәме бар отыр. Дәме бар. Мына не? Сир ниш туган? 4-нчи туган. 5 кыз ба? Я, кыз ал айрылган. 5 кыз сорап атам. 5 кыз сорап турма. 4.5 деп берди. 4.5 деп турган сорасызда. Кайсына алып келип турду? Берсе 2 күн алачак. А бер, саудасы келди. Кести, кести. Дәме бар отыр. Каярдыга? Коңрат. Коңрат. Болот. Сауданыз болсун. Ассалам алейкум. Еңгүрдө. 7 сом берейин деди. Бу, жеңги мен зат. О. 7 деген. Ипсикти болсо соодай берсе астаныз. Алар, саудасын берсин. Мен анам бар, анам бар. 18 200ге бересе мен анам. Ана бересем эт, сырот берсе чүйүнү берем. 100 кошо мен анам. Азыр билесин бу. Бу ата мен о, э. Бу ата ауылдык арык нерсе, бирок о, эси жок о. Чаташы жок мунун болсо. Кайсы? Эхе. Эшиге бериңиз. Мөлден 70 кеме? Мөлден 70 кеме. Сәлсет тұрды. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Қалай жасаш намаз ба? Не үшін болды бас ба? 28 сұрады, 28. Бермейміз бе? Иә, бермейміз. 5800ге бермейміз дейді. Тәне бар. Үші қанша болды? 6 миллионнан кетіп қалдым. Екі ет баспақлар. Арзан болған бас. Арзан жүріп тұрған. Сіз көп өлген ғой басында. Өлген ғой. Мен не қашам? Саудасын берсін ата. Көзге ыстық көрінбесе аламай сатып. Дұрыс па? Ассалам алейкум. Қалайсыз, амансыз ба? Қазақшылар. Алма. Мына жүптің басы ана жаққа неге кетіп тұрған екен ғой? Мына анда да бар ма? Неше болды? 6 миллионға сұрап тұрған екен. Сізден басқа ешкім сұрамай тұр ма? Нұрлан қалай? Бұлар базарын істемесін. Жақсы. Тәуірек адам түсірсе сақал шығып кетті ғой. Бұрын құрмашы тәуірек ә? Наурыз бер. Бер наурыз. Көбірегімді ашып ұр бірақ. 18 миллион 400. Топпа. Нешеге көтердіңіз? 18 400 болды да, мен қара әр малдан 100 мың қайтқан боласам бір кіла бір кіла болсын. 18 миллион 400 болды екеуі. Аяқта бір ауыр. Разы болып тұр, неше разы болсын деп қоштым. Болады, саудасын берсін. Қашылардың көпіне болды. Қашар түсірейік бірек. Қашар қанша аға? 72? 72 дейді. Бер! Нешеге бермейді мына қашарды? Ассалам алейкум. 56 деп атыр, 56.
56 деп атырмын. 5600. Ола базарлан сыбесин. Базар неге барасың? Неге? Машин базар. Қала күн барамын. Я қала күн барамын. Тағаласа. Болды, трекерлер 230 миллион. Сүреміз. Қаншадан? 12-ден өтіп атыр. 2-12-ден өтіп атыр, я? Мына туған ба деймін, я? Тумаған ба 2-де? 12-ден өтіп сұрап атыр 2-ден. Семіз қып-қызыл екен мына қаштар, сол қаштар. Ал сарғышты қай еді? Қай райондық ма? Бола, саудасын берсін. Тумаған қаштарлар бұлар. Нешеге бермей атыпты бұны? А? Ассалаумалейкум. 55-ке кетті. Нақ. Ма. 55-ке кетіп отыр. Нақ. 55-ке кетіп отыр. 5500-ге. Ештім болды мына қаша? 51, 51. 51, 52 шамасы дейді мына. Еркек па, сұрақ па? Басына қарап шешер ме екен деп ойлаймын. Саудасын берсін ал. Мал аз ғой базарда. Қайсы сатылды? Ассалаумалейкум. Қайсы алынды? Неше болды аға? Сатылады. Қанша? 45. 45. 2 жарым. 2 жарым. 45. 45. Еркек баспақлар. Саудасын берсін аға. Ештен болды баспақ аға? Саумайдым. Алтыға айтып тұрмыз. Алты айтып тұрмыз. Еркек пе? Еркек баспақ. Алты мен айтып тұрмыз. 5 жарым. Береміз бе? Қайтып оза өйтіп тұр. Тұрамыз. Азғантай бөлі. Базарын берсін аға. На баспақ қанша болды екен? Кішкентай ғана. Қанша болды аға? Үш миллионға берілді. Үш миллионға берілді. Еркек қой. Еркек. Саудасын берсін. Амин. Нешеден береміз мынаған? 300 сом. 300 сом. Еркек қой, қашан қой? 3 миллион дейді. Қанша қалдыңыз? Қашан баспақ па? Еркек пе? 3 миллион қалды менде еркек баспақты. Олар отау ұзақ болсын. Апаруға қой, а? Апаруға. Әй, бір сойсылыққа. Малдың қасында бір баспақ қалды. Ассалаумалейкум. 301 мыңнан бересің бе? Ассалаумалейкум. Серге ме олар? Ұстап көшпәдік. Салам, өз ашма. Нешеден болды? Қанша болды аға? Миллионнан 20-сы екен. Миллионнан 20-сы екен мынаны. Нашар ешкі ме? Мына екеуі не? Мына миллион көк. Көгі миллион болды. 7-ден 30 миллион. 7-ден? 7-ден. 7-ден 30 миллион. Болады, болады. Отлауызда қосын. Ассалаумалейкум. Қанша болды? Қалай дейін сағышын аңласа ма? 750 ған. 750 ған екен. Болады, зор. О не? Түсірмен қашты. Ешкін түсірмен ба? Қанша болды аға? Мынаның сөзі бар, ағам ба. Кешкі ме? Сіз кеме? Қанша болды? 650-ге. Қай жерде тұрасың? Бес көпірде. Жораларыңа сәлем айт. Көресің бе видеоны? Сәлем айт жораларыңа. Пәленше төленше деп айтпайсың ба? Әйел шығып көрмеген ғой. Болады, отыла ұзақ болсын. Ассалаумалейкум. Егізек лақлар қайда? Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. Егізек лақлар үйде көліктің жағдайына қарай әкеле алмай қалды. Солай ма? Болады. Лақлар ба? Жаңа айтып келеді. Болады. 500 сом болды енді бұл. 500 сом болса берсе беремін деген.
Kaçma. Savdogar bo'lgan men arzon sotat pastayanni. Nani? Yeshke. Qancha beramiz? 800 gram. 15 gram. 700 bersa qo'ymayman. 700 bersa. Yo'q, tami bor. Tami bormi? Bolar savdongiz bo'lsin. Hech nima qay eshiklar? 550 deb mineki eshiklar. Arzon eshiklar. Allohli eshikmi mana u? Assalomu alaykum. Qancha laq? Laq 600 aytamiz edi. Kesib beramiz. Sharla salamiz qo'ya. Yaqdan jo'xor. Jardan jo'xorlar bo'ladi, ya. Qani? 1 million aytdim. 1 million aytdimiz, kelsamiz. Eshikmi bular? Assalomu alaykum. 7 so'mdan deyapmiz, kelib. 7 so'mdan kelib bera beramiz. Ko'p aytgan foydasi yo'q. Aha, bo'ladi. Savdosini bersin. Qamaga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 7 so'm aytib qaytib beramiz dedi. Normal zotgan. Normal desiniz. Soya beradiniz. Voy, voy. Mana laq ne bo'ldi? Ovozingizmi? Bir qog'oz qimmatku. Ya aytdimman. 5000 berasizmi? 5000. Bermay qoldim. 5000 bermay qoldim bizga. Bo'lar, savdosini bersin. Toza 10, toza sizga yalab qo'y. Aha. Ne bo'ldi? 20 ne bo'ldi? Harakat. Allohlarning ishini bo'yotgan ekan. 600 dan aytilib o'tibdi. Alloh serkeme. Laq nerg emas. Laq hech kim emas. Ha, bo'ladi. Xo'p, serkeme tegema. Qancha dedi? 1.5 bo'lsa beraman. 1.5 bo'lsa beraman dedi mana serkenim dedi. 1000 ber. Necha qilib qo'yib atirsiz? 20 ni qo'yib turdim. 20 pasatni chiqaraman. 20 gram o'ylanmay. 1.5 bo'lsa 5000 ber dedim. 20 ni pasatni chiqaraman. Mana Allohning ishki qancha? Suray ber aka. Qancha aytib o'tirsiz? Men bukini qilayapman. Endi aytpasang so'rab qo'ying bu buni. Lekin ular bu. Opa, yadir to'g'ri. Qo'z qancha bo'ldi aka? Samo. Qo'z 1 million deb turibman. 1 million aytib turibman. Qo'z so'rab atirman. Qo'shraman asharman. Qo'shar bo'l. Asar qo'z 1 million aytaman. Ishi berdi bozor. Qaza bo'lsa berish ber. Bozor qanchaga so'radi? 900 ga. Bermaymizmi? Million bo'lsa beraman. Million aytdingiz qo'y endi. Bo'ladi. Ishi 400. Voy, ishkining yemsi bir qaraganda. O'zi arg'i kim bishar. Shuntimi? Ma serkalar qancha bo'ldi ekan? 1.5 oshib qilibdi. Sizgina aga 1 million 150 ga. 1 million 150 chiqdi. Bitta ko'tarsa beramiz. Bo'ladi. Mana bo'latin yerni 1.5 bermaymizmi? 1 million 700. 1 million 700 bo'lsa beraman deb. 25 qilib berib qolar mi ekan? Qiyinlar u. Beramiz. Ha? Beradi, beradi. Beramiz. Qayerdagi? Shomon. Shomon aytdi. Bo'ladi, savdosini bersin. Ishini ta'rif. Nashar eshikmi aga? Assalomu alaykum. Serke. Serkemi qancha deysiz? 11 ga chiqib ketdi. 1 million 100 ga chiqib ketdi ekan. Semiz edi mana? Semiz edi. 20 kg jeta qo'ymasa u ya? So'm. Bar taqala. 17 kg berib qoladi u. Berib qoladi 18. 17, 18, 19. Bola, savdosini bersin. Qo'shlar ne bo'ldi ekan? Assalomu alaykum. Uch million aytayotgan ekan qo'shqar ekan. Necha berdi bozor? 2 million berib turibdi. Bo'ladi. Savdosini bersin. Bormi u? Qoldimi ikki marta bozor? O'zingiz ko'rmayotgan shaharsiz. Yo'q, ana bolani ko'rmayman. Ha, yo'q, bormi? Kemjirmi? Nechta so'm bo'ldi laq? Bitki kameraga tushib qoldi. Laq ishki bo'ldi. Anasi men ber. Yegiz, yegiz. Yegizekpi? Ha, qayerda biru? Ana, ana, ana. Mana u mi? Arkadosh. Ha, ana shisha iskin. Mana yengiz laq. Necha deymiz? 1.5 mi? 1.5 million aytib turgan ekan. Yegizek laq qaytib beramiz. Mana anasi men. Turmadan. Mana u ne? Ikki mi? Necha beramiz o'g'an?
Оған 7.5. Оған 750 айтып отырды. Мына қозыны бір көрсетесің, қозы сатып отқандағы нормальный 500 мыңға сұрап отыр. Мына қозыны 500 мыңға сұрап отыр, құр керегі жоқ. Неге 500 мың сомға сұрап отыр мына қозыны? Бірақ үйлерімізде күтте қозы сатып отыр. 500 мыңға қозы беріп отыр, үйлерінен сататымызда 4.5-нан бере берді үйдегілер. Үйдегілер деп отырсың да, енді алты сатарлардан бұған пайдалану керек қой, дұрыс емес пе? Ой, дұрыс па? Олар саудасын берсін. Мынау ешкінің тақпа өзі ме? Қарабас. Қарабас қаншаға береміз? 8.5 болса берейін деп. 8.5 болса берейін деп тұрған екен. 8-ге сұрап тұр. 8-ге сұрап тұр. Болады. Базарланысты берсін ал. Қойлар қанша екен? Қозылы қойлар ма екен бұлар? Қанша дейді? 1 миллионнан дейді неге қозылы қойлар. Қошқар көрейік. Құшқар айым. Құшқар жақсына, амаспа, арма. Бұл батыр ма? Епті бұл батыр. Қойма, секпе, нежет бұлар? Қоям ба, сегем ба. Неші жұмдан? Ше дейді. Қар қайсы артын. Құшқар айым. Құшқар айым. Құшқар айым. Құшқар айым. Қара қара қойды 2-ден алдым. 2-ден? 2 миллионнан. 2 миллионнан алған екен мына қаралар. Вот арзан бұл. Болады. Отлау ұзақ болсын мына. Алынды ма бұлар? Сатылып жатыр ма? Сатылмай екен. Вот үшеуін ал деп аттым 1 200-ден. Ана үшеуін ба? Ава. 1 200-ден береткен үшеу. Кетсін тоң. Я, я, ол. Сіздікі ме? Алы жақсы ба? Жоқ, сатып отырмыз сіздікі. Бұл саудан сіз берсін. Ашық алып отырмыз мына қойды. Қай жердегі? Қарасын сап қос. Болады. Қозылар қанша? Ассалаумағалейкум. 2 мыс. Сап тұрсыз ба? Қанша деп? Қошқар қанша? Салайды. Е, қошқар сүтті ма? Қошқар ба? Кеше? 18. Айтылуы? 1 800 неге? Айтылуы? Топпа. Келісіп береміз екен. Саудасын берсін. Қозылы қой қанша болды екен? Салайды. Қозылы қой 2 болса бере жақпыз. 2 болса бере жақпыз дейтін неге қозылы қойды? Саудасын берсін. Мына қошқар қанша болды екен? Қаншадан шықты? Білмеймін. Кімдікі? Мына ма? Қошқар қанша? Тамама ауырып тұр, бақыра беремісің. Қошқар қанша? Қанша? Сауын. 3.5 басып тұрды. Тәме бар ма? Қозы қошқар, тәме бар. Қозы қошқар. 3.5 миллионға шығып тұр дейді. Қай жерге? Дейханабад. Дейханабад. Сағыр ауылдікі. Сағыр ауыл. Болады. Саудасын берсін. Аумин. Қозыларға неше береміз? Қозы бізге емес пе? Бізге емес пе? Мына қошқар не болды екен ата? 2.5 миллион. 2.5 миллион дейді мен мына қошқарға. Мына қойлар не? Саумайдым. 2.5 айтып отыр мына 2 сом 2.5-нан 2.5-нан дейді анау 2 сом дейді мына үсек үсек пе үсек ішек алай береді үсек 25-тен басы 25-тен басы ма 30 шығып алмаса ғой бірақ 30 шықпайды енді 27-28 бола саудасын берсін мына қошқарлар қанша болды екен 4 миллионнан қайта ма салмайды 4 миллионнан қайта ма дейді қозыларды алдыңыз ба салмайдым қанша болды екеуі ма қошқар ма біреу екеуі де қошқар ма 1 900 000 бар ғой қалай денсаулық шығамасыздар ма болады отлау ұзақ болсын опа